сан түрлі мамандық, сан түрлі тағдыр, қиындығымен қызығы қатар жүрген өмір жолы, жеңіспен жеңіліс алаңы. Әр адамның ішінде бүккен сыры мен қыры бар. Оны біз бүгіннен бастап сіздерге жол тартатын Ертіс келбет айдарында айтатын боламыз. Айдарымыздың алғашқы кейіпкері журналист Ақмарал Есімханова. На середину стопы, руки вокруг туловища. Менде жаттық тұрушы бар. Аптасына 6 рет, осы аптада аптасына 6 жаттығы бар. Бүгін 12 шақырым. 6 темпінде жүгіру керек. Содан кейін арнайы жаттығыларды орындау керек. Бұл тек қана жүгіру демес, сонымен қатар физикалық тұрғыдан мықты төзімді болуға көмектеседі. Оның әр таңы осылай атады. Сағат таңғы 6-да тұрып, 400 метрлік алаңда айналып, 10 шақырымға дейін жүгіреді. Аязды қыс болсын, жаңбырлы жаз болсын, оның межелі шақырымдары өзі үшін үлкен жеңіс. Ең біріншіден ол денсаулықты қамтамасыз ету. Екіншіден тек қана физикалық тұрдан емес, психологиялық тұрдан да төзімді болу. Кез келген кризистік жағдайға төтеп беруге үйрену. Жеке басымның бойындағы тек қана жақсы қасиеттер дамыту. Су кемесі ішінде болатын әр маман осындай құтқару жилеттермен қамтылуы тиіс. Бұл нысан 8 корпустан тұрады. Дегенмен тиісті күтім жасалмаса, 12 гектар жерді алып жатқан кешен апатты жағдайға ұшырауы мүмкін. Ол Ахмет Байтұрсынұлы айтпақшы, қоғамның үні мен көзі һәм құлағына айналған бүгінгі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі. Журналист, нақтырақ айтсақ, тілші. Дәл қазір әріптесім Ақмарал Есімханова Григорий Потанин атындағы облыстық тарихи-өлкетану музейінен тікелей байланысқа шықты. Ақмарал, қайырлы кеш. Жарық, камера, микрофон мен күрмеуі шешілмеген мәселелер, жағымды жайттар оның күнделікті өмірі. Ең бастысы, кері сахнаның күрделі механизмі автоматтандырылып, дыбыстық жүйесі жаңартылады. Адам аяғы баспаған құрылыс су кемесінде, су үстінде сүңгуірлермен, тау басында мұз үстінде тікелей эфирге шығу, стендап жазу ол үшін әдеттегідей жағдай. Енді күнде-күнде түрлі адамдарды кездесеміз, ол тек қана жеке тұлға емес, оның тағдыры бар, оның өмірі бар, оның жеке ұстанымдары бар, оның бәрін енді айтып шығу мүмкін емес. Дегенмен адамдармен жұмыс істеу өте қызықты, себебі қанша адам болса, қанша соншама пікір бар, олардың ішінде түрлі мамандық иелері болады, және де саған өзіңе керек нәрсе бере алатын адамдар болады, жаңағы білім тұрғысынан, тәжірибе, өмірлік тәжірибе тұрғысынан. Ақмарал хабар агенттігіне 2016 жылы келді. Осыған дейін түрлі ақпараттық порталдарда бой көрсетті. Еңбек жолын газеттен бастаған ол тәжірибенің өзі жылдармен келеді дейді. Шыны керек бастапқыда телевизияға үйрене өте үйренуге тура келді. Оған уақыт кетті, себебі тура биде туған ешкім жоқ. Жұмыстан қатты шаршадым деп айта алмаймын. Кейде я қандай да бір қиын сәттерге душар болған адамдар туралы олардың мәселесін республикаға, елге жеткізу барысында оның бәрін түсінесің, қаншалықты қиын екенін білесің, және де оның шешімін табуына атсалысқың келеді. Сондай сәттерде әрине көп нәрсе туралы ойлайсың. Өзімді негізі мен журналист деп санамаймын, себебі қандай да бір қоғамдық пікір қалыптастыруға атсалысып жатсақ та, мен жалпы өзімді тілші деп санаймын. Испания, Грузия, Армения, Тәжікстан, Өзбекстан, Ресей – оның аяғы тиіп саяхаттап барған елдері. Ішкі әлемі қаланың күнделікті күйбең тірлігінен ұшаққа отырып, алысқа кеткенді қалайды. Бүгін біз тілші Ақмарал Есімханованың жан дүниесін бүкпесіз боямасыз осылай көрдік. Биіктігі мен адамдығы оның өзгермес келбеті. Ал ол өз кезегінде біз мақтанып, марқайып айталатын бүгінгі Ертістің келбеті. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.